Экстремистік топтарды қалай ажыратуға болады? Экстремистік әрекеттерді саяси, діни және ұлттық деп үш топқа бөліп қарау халықаралық тәжірибеде біршама уақыттан бері қалыптасқан. Ұлттық экстремизм нәсілдік, ұлттық және рулық алауыздықты, соның ішінде зорлық-зомбылықпен немесе зорлық-зомбылыққа шақырумен байланысты алауыздықты қоздыру әрекеттері. Ал діни өшпенділікті немесе алауыздықты, соның ішінде зорлық-зомбылықпен немесе зорлық-зомбылыққа шақырумен байланысты алауыздықты қоздыру, сондай-ақ азаматтардың қауіпсіздігіне, өміріне, денсаулығына, имандылығына немесе құқықтары мен бостандықтарына қатер төндіретін кез келген діни практиканы қолдану немесе сол мақсатты көздейтін іс-әрекеттер ұйымдастыру діни экстремизм белгілерінен саналады. Дегенмен осы тұста мына жайтқа да назар аударған жөн. Біз әдетте шетін көзқарас дінге жат, дінде экстремизм мен терроризмде жоқ дегенді үнемі айтамыз. Осы бағытта мемлекет тарапынан сансыз көп ақпараттық ағарту жұмыстары ұйымдастырылуда. Оған дәстүрлі діндер өкілдері де лайықты дәрежеде үн қосып отыр. Мемлекет азаматтарын қайшылықты ұғымдар мен көзқарастардан арашалау, қоғамдық пікірді дұрыс қалыптастыру үшін кезең-кезеңімен күрделі ұғымдарды қайта қарап отыру қажет. Осы орайда бірінші кезекте діни экстремизм және діни терроризм ұғымдарын қайта қарап, лайықты анықтамасын қалыптастыруымыз қажет сияқты. Шетін көзқарастарды дінге өз қолымызбен жақындатып, дін атын жамылған құбылыстарды діни деп танығаннан ұтарымыз жоқ, ұтыларымыз көп болмақ.